Шахарымыздағы Орлов көшесінде 40 жыл бойы қоқыс тазартылмаған. Таудай болып бой көтерген қалдықтардан зәрезап болған тұрғындар қала әкімдігіне бірнеше жылдан бері шағымданып келеді. Мәселе биылғы көктемде ғана оң шешімін тапты. Аймақты абаттандыруға жауапты мекеме жұмыскерлері өткен ғасырдан бері жиналып келген тұрмыстық қалдықтарды сыртқа шығару үшін 3 күн бойы тынымсыз еңбек еткен. Қырық жылдан бері Орлов көшесінің тұрғындары жиналған қоқыс көктем келсе төңіректі қолаңсайысқа бөліп, халықтың таза ауа жұтуына мүмкіндік бермеген дейді. Ендігі міне таудай болып көрінген үйіндінің соңғы төбешіктері сыртқа шығарылды. Тұрмыстық қалдықтан қатты шаршаған жергілікті тұрғындардың бірі Игорь Цян. Игорь мұнда көп көлемдегі қоқыстың жиналуын тұрғын үйлердің аулаларында арнай жәшіктердің болмауымен түсіндіреді. Как проживаю здесь в течение 12 лет. Мен Орлов көшесінде 12 жылға жоқ уақыт тұрып келемін. Осы аралықта бұл көшеден қоқыстың сыртқа шығарылғанын көрген емеспін. Мұнда тұратын халықтың басым бөлігі қарт адамдар. Олардың әрқайсысы жеке-жеке қоқыс жәшігін сатып алуға қауқарлы емес, өйткені ол жәшіктің құны 40 мың теңге. Көше тұрғындары жалпыға ортақ қоқыс жәшіктерін орнатуды талап етуде. Жергілікті шенеуніктер болса, аталмыш аймақ жеке меншік сектор болғандықтан мұндағы тазалыққа абаттандыру бөлімі жауап теместігін айтады. Дегенмен мәселені шешудің жолы жоқ емес. Қоқыс жәшігін орнату үшін жергілікті тұрғындарға жиналып, қалалық әкімшілікке өтініш білдірулері керек. Қажетті құжаттарын рәсімдеп, ай сайын қызмет ақысын төлеуге келісім берсе, мұндағы тұрмыстық қалдықтар уақытылы сыртқа шығарылып тұратын болады. Выделены бюджетные средства на ликвидацию несанкционированных свалок. Ағымдағы жылы жеке меншік аймақтарда пайда болған қоқыс үйінділерін жоюға бюджеттен қаражат бөлінді. 3 күннен бері Орлов көшесінде тазарту жұмыстары жүргізілуде. Бұл тұрмыстық қалдықтар көп жыл бойы тұрғындар өздері жинаған. Көріп тұрғандарыңыздай бірен-саран үйлерде ғана қоқыс жәшіктері орнатылған. Бұл көшедегі үйлер жеке меншік болғандықтан әр үйде жеке қоқыс жәшігі болуы тиіс. Тау-тау үйілген тұрмыстық қалдықтардан тиімді түрде арылу елімізде әлде мүмкін болмайтыр. Алайда тұрғындар қоқысты мынадай арнайы жәшіктерге лақтырғанда дәл осындай үйінділер болмас па еді. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.